Баршаңызға қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Арнаға жазылып, лайк басып, комментарий жазып, өз пікірлеріңізбен бөлісе отырыңыздар. Біз бүгін Аягөздің девишнигіне жиналдық. Осындай әдемі оформление. Дедеміз локация бәр әдемі. Мына жақ табиғат көрініп тұр. Ана жақта бассейн бар, детская площадка, бәрі бар екен. Как раз Аида ойнайды, Аида, я? Смотрите, как тут красиво. Кішкене бізде бардак болып жатыр, жиналып жатырмыз. Боянып, киініп. Мынау уборная. Комнаталар әдемі, прям. Ой, Қараңыздар, қандай оформление. Фотоға деген осы инстаграмда аккаунттары өте керемет қып жасапты, қараңыздар. Каждый қыздың фотосына жерде Мадина, Диора, Айдана, осындай очкимен, күшті, қараңыздар. Жақсы көрген оларды қатты. Мен асырап алдыңдар ма? Не өзі? Мен балаңыз емеспін ба? Сен біреудің баласың. Мақсат болғанда сен жайында тұра беретін бе? Мен папамның баласымын. Папа кішкентай кезімде мені алып шығатында кенжесін қалдырып кететін мамасына. Содан бері сол мамасы кенжесіне жабысады, кенжесі мамасына жабысады. Мен вообще ешқай қалып кетпейтін. Деп па? Ең достығын алатын деп. Әне. Әлімге ренжіп жатыр. 32-дегі інім папасына ренжиді. 24 жыл бұрын қайтыс болып кеткен папасына ренжиді інім. Мені кішкентай кезінде алып кетпеген деп. Елдарлармен тұрғандағы қызық, бізбен тұрғанда қызық. Сендермен тұрғанда қызық емес. Вообще үйде адам жоқ сияқты. Аналармен ұшу, қандай күшті. Шу етіп жүресің. Сен үйде жоқсың постоянно. Не? Лағып жүресің деп. Өлі. Жұмыспен жүрсең де лағып жүресің. Жұмыссыз жүрсең де лағып жүресің. Өзіңіз отырып шай бермей маған да құйып бересіз ба? Өзің қой, шай ішпейін деп отырсың ғой өзің. Апамның шайы деп ішейікші осы. Апамның деп, Омар айтады сен емес. Иә. Апамның шайы деп. Омардың апасының шайы онда. Соны ішеміз. Омар итолар көшіп кетті. Соны шақырып алдық үйге. Не дедің бағана, Омар? Не дедің бағана? Қандай видео түсіреміз? Қандай видео түсіреміз? Мен айтам бе құрсын. Шатақ. Екеуміз негізі бір-бірімізге өз прикол ұстаймыз. Мен мама ішпесе де мен ішет деп прикол ұстаймын ғой. Сен бірақ соғышта темекі шегесің. Ол рас. Өтірік. Ол рас, ақиқат. Бөлмеңізге барып жатып, жылауды бірақ қойыңыз енді. Қашып кетпесін, ана үйді сағынып жүрмесін деп үтігіңізге дейін әкеп қойдық қой міне. Бүкіл удобство бар ма? Бопты, давай. Давай. Бас естіп жатты, кетші. Болды, давайте. Алла түннің тыныштығын нәсіп етсін. Сіздердің қолдауларыңыздың арқасында бұйыр топ эфирімізді аман есен аяқтап алдық. Мың алғыс, басымды иіп тұрып алғысымды білдірем. Алла бармақтай ғана бақ бұйыртып осы тауардағы жобамызды себепкер етіп қуанышқа кенеліп жатқан жандарды қазір бөлісіп сторисіме салатын бол. Зетл. Что такое зетл? Это мы остался понимаем. Эльдар научили. Я учу. Зетл. Зет. Зет говорит. Не знаю я, что они хотят. Ата жағын чайға шақырдың. Шай ішейік. Сондай жағдайлар болып отыр, сондай жағдайлардан кейін тамақ ішуге келдік. Мына жерде вообще мазасына батқан жоқпыз бұл кісілердің, біз ешкімге қарап батқан жоқ, тек өздері. Бірақ мына жерде мына кісі не қылып жүр? Жаңа эфирде деп қалған едіңіз. Ойфырмаймын. Бірден әрекетке көшетін кісі екен. Естіп, осы жерде әңгіме, мына жерде Индира бар, Бекзат бар. Бірақ мен сіз ұялаңыз бірше көріп тұрмын ше. Сәл ұялып қалдым мен, сөйлей алмай отырмын. Бір түрлі вообще айтып істемеймін. Адам баласынан ұяла беретін адам емеспін ғой, білесіңдер ғой.
қарамай отыр, қайта қарамай отқан екен, смелый сторис түсіріп жатырмын ғой. Сол үшін осы жерде ақыры үшін қуанышты болдым. Қанша күннен бері маған отбасымда, үйде бәрін сағындым деп жатыр. Ағасының өзі іздеп келіп, кәдімгідей қуанып, көзінен жас шығып. Білмеймін, зор болып отырмын вообще, күшті болып отырмын ше. В общем, достар, бүгін біз қайтадан Ильхаммен кездестік. Күнде әйтеуір осы жігітпен туда-сюда общаемся, короче. В общем, красавчик, молодец. Вначале я особо не верил, но... Вот беда. Береке. Нар екеу болды. Көбейіп жатыр, аха. Өз жүгім табам ба? Бақытты боласын берсін. Үшінші адам, үшінші не қосылса шара. Ортаға біреу түспей ма? Артық болып кетеді. Екеу құшақтасты. Қорқатын болдық қой дейді, ұрсып бересің дейді. Негізі біздің батысқа келсең, Маңғыстауға келсең, менің сөйлегенім это нормально. Біз бәріміз өйстіп сөйлейміз, өйстіп. Андай сендерге ұрысқан сияқты болып көрінетін сияқты да, бірақ на самом деле бізде мысалы мына Ақтауға келіңдер, бәрі осылай сөйлейді кәдімгідей. Бәрі осылай сөйлейді. Нақ бетіңе былш еткізіп айта салады. Арттан жүріп, сырттан емес, бетіңе былш еткізеді енді. Бізде білмеймін, тәрбие солай ма, или біздің орта сондай ғой енді, біз бәріміз сөйтіп сөйлесеміз да. И бізге это нормально. Мен ұрысқанымды көрген жоқсыңдар, көрмей ақ қойыңдар. Мен ұрысқанымды көрсеңдер деген төбе шаштарың тік тұрып шошып кетесіңдер. Мен ұрысқан жоқпын әлі өйтіп, сендерге өйтіп ұрыспағам мен. Бүкіл шаруаны тастап құрсын. Массаждың артында жүрмін. Біз қазақ сол ғой кәм көтімізге бұрыш тақалып, әбден ауырып, құлауға кәм сүрінуге келгенде бар қолға аламыз денсаулыққа. Оған деген оның алдын алайын деген ой жоқ қой бізде. Обязательно быт-шыт болып құлағында. Ей, анау ғой бека, анау. Басқа болып өтіп кетті болсын. Ескейсің деп отырсың. Тақылсын, новый, если что. Ана рекламадағыдай кейін да. Пойдем, Вик. Ну, бота аяқ киімі. Ема бота қай размер кисің? Құшы да. 39 ғой. Бота аяқ киім Оның ішінде бір әле бар ғой. Оның неге киетін аяқ киімі? Машинаның ішінде. Ай, мектепте носки жүрген. Доброе утро всем, қалайсыңдар? Ұйқыдан тұрып, түнімен ұйықтамай 4-ке дейін жүрді ғой. 4-тен кете ұйықтап, мұрындары қанады ма әйтеуір. Күнделікті қызықты видеоларды өткізіп алмас үшін менімен бірге болыңыздар. Лайк басып, комментарий жазып, өз пікірлеріңізбен бөлісе отырыңыздар.